Алманың отаны біздің ел, қызғалдақтың тұқымы біздің жер. Жылқы баптап, тіл ұққан да біздің аймақ. Төл мұраны танытатын ел басы мақаласы осыны көздейді. Ұлы даланың жеті қыры, қатпарлы төл тарихты таныту. Ал жеті қырды біліп тану бала жастан басталмай ма? Шаһардағы балабақшалар қазір бұл дүниелерді өскелең санасына сіңіруде. Солардың бірі номері 15-ші Бөбекжай балабақшасы. Тілшіміз әрмен қарай айтады. Ауқымды мақаланы кішкентай ғана бөбектерге ұғындыру қиын әрине, бірақ мұндағы ұжым түсіндірудің тілін тапқан, яғни қойылым арқылы шағын көрініс осылайша мәнді мақаланың мағынасын ұғындырмақ. Мамандар елбасы мақаласындағы басты бағыттарға жеке-жеке тоқталды. Мәселен, жолдаудағы аң стилі, ежелгі металлургия, Қазақстан алма қызғалдақтың отаны екені балақайларға ұғынықты тілде түсіндірілді. Біздің балаларымыздың, болашақ ұрпақтарымыздың патриоттық тәрбиеде отанын, елін сүюге, қазақ халқының ұлттық дәстүрлерін дәріптеу мақсатында болашақ ұрпағымызды, үлкен естеліктерімізді ұмытпауға балалар кітапханасымен бірлесе отырып, архивпен бірлесе отырып, осындай үлкен шара өткізіп отырмыз. Бұдан бөлек балабақша тәрбиеленушілері өнерлерін көрсетуден қалыс қалмады. Тәуелсіз елдің ұрпақтары ретінде олар әннен шашу шашып, мың бұрала биледі. Сонымен қатар Бөбекжай балабақшасы облыстық Дінмұхаммед Қонаев атындағы кітапханамен бірлесіп жұмыс істеуді қолға алған. Ондағы мамандар балаларға арнап кітап көрмесін ұйымдастырды. Мақсат балаларды тілі жеңіл электронды кітап қорымен қамту. Айдарлы ол қылықты қыз тәрбиелеу міндеті қазір ата-аналарға да, тәрбиешілерге де, мұғалімдерге де және кітапханашы қауымына да қойылып отырған міндеттердің бірі деп білеміз. Сондықтан да біз мына кітапханашы қауымы барлық білім ордаларымен серіктесіп, жан-жақты серіктесіп жұмыс істеп атқан жайымыз бар. Мінекей бүгінгі мынау ұлы даланың елбасының мақаласы, ұлы даланың жеті қыры, қырын насихаттауға арналған семинарына да біз өзіміздің қордан жинақтап кітап көрмесін алып келдік. Айта кетейік, қазір Бөбекжай балабақшасында 280 бала тәрбиеленеді. Оларға мерекелік кештерден бөлек білім алуына да ерекше көңіл бөлінген. Үш тілде сабақ беріліп, түрлі үйірмелер балабөктер үшін жұмыс істеп тұр. Аят Асқарбекұлы, Азат Байтемір, 77 News.